Бүгінде қалта ұрлығы өршіп тұр. Жыл басынан 103 семейліктің қалтасына ұры түскен. Бұл полицияға шағымданғандардың саны ғана. Оның 59 автобуста, өзгесі базарларда, сауда орталықтарында орын алған. Полиция қызметкерлері тұрғындарды, қоғамдық орындарда өз дүниелеріне абай болуға шақырады. Қалта ұрылары қоғамдық орындарда жұмыс істеуге кәсіптенген. Адам көп жерде, интерескен халықтың ортасында өз әрекеттерін асқан ептілікпен іске асырады. Өзгенің сөмкесіндегі затты оңай олжалап, қолды қылған дүниені жандағы сыбайласына беріп түлгіреді. Сондықтан дәлелдеуде қылмысты ашу да күрделі. Жыл басынан тіркелген 100-ден астам ұрлықтың 21-ін ашуғана мүмкін болған. На сегодняшний день в связи со сложившейся криминальной қылмыстардың арасында қалта ұрлығын ашу қиын. Өйткені ұрлық әрекеті көпшілік орындарда, қоғамдық көліктерде болады. Ұры топтың ішіне тез сіңіп кетеді. Ұрлаған затын сыбайласына беріп жібереді. Сондықтан өз дүниелеріңізге абай болыңыздар. Сауда орталығында сөмкеңізді арбаға салмау керек. Көз леспес жылдамдықпен бірнеше секунд ішінде көз жазып қалуыңыз мүмкін. Ұялы телефонды да сырт қалтаға салмау керек. Өз мүліктеріңізге сақ болсаңыздар, ұрлық әрекеті де тыйылады. Сауда орталықтарындағы бейне камералар арқылы қалта ұрыларының әрекеттерін бақылауға болады. Олар көздеген адамына жақындаудың қайтсе де амалын табады. Қоғамдық орындардағы бейне камералар ұрыларды әшкерелеуді жылдамдатты. Десек те, әккілер қаладағы бейне бақылау орнатылған жерлерді біліп алған. В нашем городе, мне кажется, они уже изучили все и есть места. Біздің қалада олар бәрін меңгеріп алды. Камера алмайтын жерлерді біледі. Қоғамдық көліктерде камералар жоқ. Біз автопарк иелеріне камера орнату керектігін айтып жатырмыз. Онда қалта ұрылар тыйылар еді. Камера болса, олар ондай әрекетке бара алмайды. Бейне жазба арқылы сотта дәлелдеуге болар еді. Қала тұрғыны Динара есімді бойжеткен жақында әмиянын жоғалтты. Дүкеннен тауар алып ақшасын төлеген соң таппай қалған. Супермаркеттер бар ғой, сол жерде жүрген кезде қалтамнан әмиянымды ұрлатып алған болатынмын. Тіпті өзім де байқамай қалдым. Сол кезде енді шығып бара жатқан болатын, бірақ бастысы сол кезде алған тауарға төлеп үлгердім. Әрине бұндай жағдайлар тіпті видео камералар тұрған күннің өзінде де негізі ұсталып қалмай жатыр ғой ондай жағдайлар. Оның үстіне олар біздің ең өкінетін жастар болып табылады. Ішкі істер басқармасында кәсіби қалта ұрылар есепте тұр. Онда 30-дан астам адамның фото суреті бар. Олар бірнеше рет ұсталса да, кәсібіне қайта айналып соғады. Көп жағдайда шағымданушы тараппен сотта келісімге келіп жатады. В настоящее время руководство министерства. Қазіргі күні ішкі істер министрлігі қалта ұрлығын қайталайтын болса, қылмыс рецидиві ретінде санауды қарастыруда. Егер 188-ші баптың бірінші бөлімі бойынша өзгенің мүлкін ұрлауға байланысты болса, орта деңгейдегі қылмыс есептеледі. Егер бірнеше рет ұсталса, ауыр қылмысқа жатады. Бірнеше рет қолға түскен қалта ұрысы 4-5 жыл бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тәртіп сақшылары тұрғындарды ұрлық әрекеттеріне бейжай қарамауға шақырады. Никакой опасности в том, что если человек заметит... Адам ұрыны байқап қалып, ол туралы өзгелерді ескертуден қорықпау керек. Бірден шу көтеру керек. Ондай ұрылар еш уақытта қол жұмсауға, ауыр қылмысқа бармайды. Қалта тазалаудың шеберлері. Қалта тонауды көзіңіз шалса, жәбір көрген адамға жеткізіп, бірден полицияға хабарлаңыздар. Енді қалта тонаушылар айыппұл төлеп құтыла алмайды. Қайталанатын қылмыстарды жазалауды күшейту үшін заңға өзгертулер енгізіліп, ақпан айында күшіне енді. Онда бас бостандығынан айыру жазасы бекітілген. Бір емес бірнеше рет ұсталса, қылмыс орта деңгейден ауыр түріне көшеді. Демек, екі жақ бұрынғыша келісе алмайды деген сөз. Эльмира Жүсінбекқызы, Нұргүл Садықова, Елжан Мағзұмов, Семей, телеарнасы.